Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Армысыздар, эфирде көмейінен күмбір-күмбір күй төгілген үкілі домбыра бағдарламасы. Біз бастаймыз. Бүгінгі біздің бағдарламамызда Құрманғазы атындағы және Нұрғиса Тілендиев атындағы конкурстардың лауреаты қазіргі таңда ұстаздықпен айналысып жүрген Ташимов Әлібек. Әлібек, студиямызға қош келіпсіз. Қайырлы күн, көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Бүгінгі біздің күйіміздің тақырыбы Құрманғазы Сағырбайұлының Балбұрауын күйі болады. Балбұрауын күйін үйренем деп келген талапкерлер шақырмастан бұрын экранға назар аударайық. Біздің бағдарламаға қатысып профессионал түрде домбыра үйренуге қалай қарайсыз? Жоқ, уақытша. Әрине, домбыра тартып үйренетін болса, мен қарсылығым жоқ, ешқандай қазақтың домбырасын тартып үйренуге келісім беретін едім, қатысатын едім. Көруге болады ма? Жоқ, рахмет. Мен мүлдем тартып білмеймін. Мүлдем ойнап көрген емеспін. Бәрекелді, өзіңіз мені Әлібек байқағандай, үйренгісі келетіндер де бар, үйренгісі келмейтіндер де бар. Десе де қолдан келмесе де тәуекелді бел байлап келген бүгінгі біздің талапкерлермен танысып отырайық. Ендеше талапкерлерді студияға шақырсақ. О! Армысыздар, қош келіпсіздер, түрлетіңіздер. Төр сіздердікі отыруларыңызға болады. Сіздермен таныса отырайық. Есіміңіз кім болады? Салтанат. Жалпы кәсіби домбырашысыз ба, әлде әуесқойсыз ба? Бұрында тартып едіңіз, үйірмеге қатысып едіңіз? Жоқ, домбыраға негіз бала кезінен қызығатын, бірақ үйренуге ниетім болатын. Бірақ енді кейіннен оқу болды, сабақ болды, жұмыс болды, сосын жеке басты тірлігімен кейінге қалды дейсіз ғой. Негізінде домбыра үйренуге құштармын. Әрине. Түйіндегіңіз келеді. Ендеше біздің талапкерлеріміздің арасында кішкене ғана бүлдіршініміз кеп қалған екен. Есіміңді айта қойсаң. Абылай. Қай класта оқисың? Жасың нешеде? 4-ші класта. 4-ші класта оқисың ба? Оо, үлкен жігіт екенсіз ғой. Яғни меніңше сіз кәсіби түрде үйреніп жүрсіз, иә? Болашақта үлкен күйші болғыңыз келеді ғой. Иә. Ал енді 3-ші қонағымызды таныса отырайық. Есіміңіз кім болады? Есім Самалбек болады. Кәсіпқой түрде тартасыз ба, әлде бұрын соңды тартып едіңіз? Мен бала кезімде өзім слухпен дейді ғой, яғни сол арқылы үйренгем. Есту қабілетім арқылы. Есту қабілетім арқылы үйренгем. Кәсіпқой ретінде тартпен. Не себеп болды біздің студиямызға келуге? Осы өзім жаңа айттым, айтып өткенде жаңа домбыра үйренгім келеді. Сол себептен шеберлігімді менің шыңдағыңыз келеді. Шыңдағым ғой деді. Ендеше сіздерге шеберліктеріңізді шыңдап, бүгінгі бағдарламамызда Әлібек мырзамен бірге Құрманғазының Балбұрауын күйін талқылап, сіздерге үйрететін боламыз. Құрманғазы атамыздың күйі туралы, Балбұрауын күйі туралы аз ғана дерек бере кетейік. Экранға назар аударыңыздар. Балбырауын халықтың сүйіп орындайтын, Құрманғазының елге кең таралған күйлерінің бірі. Бұл ұрғақты биге екенді келетін күй ауыл жастарының ойын сауықтарында жиі орындалған. Күйдің шығу тарихына байланысты бірнеше болжам айтылады. Алғашқылары күй Исатай мен Махамбет көтерілісінен соң еңсесі түскен халықтың көңілін көтеру мақсатында шығарылған десе, кей деректерде Құрманғазы Сағырбайұлы бұл күйді Браун есімді графтың ұйымдастырған бал кешінде күйді орындағаны жөнде айтылады. Яғни бал Браун атауын Браун өткізген бал кешімен байланыстырады. Бәрекелді, рахмет. Өздеріңіз мені бал Браун күйінің шығу тарихымен аз ғана таныс болдыңыздар. Бал Браун қанша бөлімнен тұрады? Жалпы ол күйдің мінез құлқы қалай? Қандай қағыстар кездеседі? Қандай ноталар кездеседі? Негізі ол Құрманғазының қай күйін алсақ та өте тарихи, күрделі, философиялық жағынан үлкен ауқымды күйлер. Шоқтығы биік. Сол шоқтығы биік күйлердің ең шыңына жеткен, кезге келген домбырашы ойнай алмайтындай осы қиын күйдің бірі Балбұрауын күйі. Балдардың қазір ыңғайына қарай үйрете жұмыс барысында көре жатамыз талаптарын бәрін. Бұл Балбұрауын күйін орындауға аса шеберлікті қажет етеді ме? Жылдамдықты, қолдың жылдамдығын? Ең басты мәселе шеберлік, жылдамдық бар. Негізі бұл күйді Оқап Қабиғожин тартқан. Ең алғаш бізге жеткізген алғаш Оқап Қабиғожин. Одан кейін Ахмет Жұбан, ол кісіні айтып өтпесек тағы болмайды. Сол кісі осы Оқап жеткізген нотаға түсіруші Ахмет Жұбан. Өңдеген бізге жеткізіп, өңдеген оркестрге түсірген Ахмет Жұбан. Ахмет Жұбан болған. Яғни бұл күй өте күрделі күй. Басындағы соль нотасы деп аталады, музыкалық тілде
сольдан басталады. Яғни орта буын, бас буын, орта буын, кіші саға, үлкен саға, сосын қайталанып келетін жерде секвенция деп аталады. Ендеше біздің бүгінгі талапкерлерімізге осы балбырауын күйді бастап үйретсек. Бірінші бастамас бұрын қағысымен таныс болайық. Ең бірінші домбырамен танысу үшін орындықтың шетіне отырған абзал. Яғни ол қалай? Орындықтың ұшағына қарай. Ұшағына қарай. Қыздар оң аяқты сол аяқтың үстіне, сол дізенің үстіне қояды. Осылай болады. Олдар оң аяқты сол аяқтың үстіне тобықты қойып дәл осылай. Рахмет, бәрекелді. Ал енді қағыспен таныс болайық. Бұл қағыстар қалай аталады? Қазір ең бірінші екі төмен, төмен жоғары деген қағыс. Яғни... Бес қағыс па? Бес қағыс. Қазір сіздерге құйма құлақпен қағыспен айтып жеткізгенім оңайырақ. Мына домбырада 19 перне болады. Мына бірінші пернеден бастап... Түркмен пернесі? 3, 4, 5. Мына бесінші пернеге, яғни екінші точка. Осыған бас бармақты қоясыздар. Бас бармағымызды қоямыз. Бас бармақ. Абылай кішкене домбыраның басын көтеріңкіре. Осылай басасыздар. Яғни қағыстың түрі екі төмен бір жоғары. Көрек, кәнекей. Қазір бірінші өзім қағыс көрсетейін. Кәнекейіңіз. Қарап тыңдап алыңыздар. Сіз көріңізші, Абылай. Кәне, сіз қайталап беріңізші. Кәнекей. Өте дұрыс. Бәрі келді, жарыс болса да қиын болады екен. Өте дұрыс. Сіз кәнекей. Яғни жоғары қағысты кішкене бас бармақты батырыңқырап кішкене. Қатты шығармаңыз. Жоқ, тыңдап алыңыз. Сосын төмен жоғары. Төмен, төмен жоғары. Жоғары. Кәнекей қайталап көрейік салтанат ханым. Жоғары. Дұрыс. Енді осы қағысты үш рет қайталап ойнаймыз. Үш рет осы қағысты, осы қағысты ойдан берген қағысты. Үш рет қайталап ойнаймыз. Ол яғни өзім көрсетейін. Мынау екіншісі. Мынау үшіншісі. Ойнаған нәрсемізді үш рет қайталап ойнаймыз. Өте дұрыс. Кәнекей, Абылай. Өте тамаша. Бас бармақты басып тұрмыз. Астыңғы шекке... Төртінші перне. Төртінші пернеге бірінші саусақты қоямыз. Төртінші саусаққа бірінші пернемізді, бірінші саусағымызды қоямыз. Бас бармағыңыз тұр ғой? Иә. Бас бармақтың алдындағы бір... Астыңғы шек деген мынау. Бір, екі, үш, төртінші пернеге мына бас бармақты қоямыз. Сол саусақ. Бірінші саусақты қоямыз. Ұстадыңыздар ма? Енді қараңыздар. Жаңағы қағысты ойнайсыздар. Ең соңғы қағысқа екінші саусақты қоя саласыздар. Жоғары қағып қаламыз, иә? Жоғары қағысқа, аха. Жоқ, екінші саусақ. Дұрыс, дұрыс. Жоғары ғана қағыс болды. Болды. О, міне керемет. Енді Абылайды көрейік. Кәнекей, Абылай. Біздің жас дарынымыз. Өте дұрыс. Өте дұрыс. Енді төртінші саусақты қоямыз. Ре дыбысы. Төртінші саусақ қойыңыз. Абылай, сіз қойыңыз. Сіз қойыңыз. Енді. Дәл жаңа қағысты қайталаймын. Тек жаңа қағыстан қайталаймыз, артық қағыс ойнамаймыз. Артық қағыс, үш рет қайталап ойнаймыз. Бірге, үшеміз қайталап ойнап көрек, үшеміз бірдей. Кән? Бір, екі, үш. Біреу. Тағы да бір. Екінші рет. Үшінші рет. Енді соңында бас бармақты аша саламыз. Бас бармақты аша саламыз. Кәнекей?
Бір, екі, үш. Үшіншісі. Ашамыз. Енді ашамыз бас бармақты. О, міне керемет екен. Дұрыс. Енді ары қарай жалғастырайық. Енді. Сұқ саусағымыз төртінші басқышқа үстін күшектегі. Бас бармақты домбыраның мойнына тіреміз төменірек. Мына білезік буынды кішкене түсіреміз төмен қарай. Төртінші саусақты қоямыз үстіне. Төртінші пернеге. Сұқ саусағымызды бірінші саусақты қоямыз. Бәнекей. О, міне. Енді. Дәл жаңа қағысты жібереміз. Дәл жаңа қағысты қайталаймыз. Соң қағысында ашамыз. Яғни былай болады екен. Осылай болады екен. Бас бармақтың орнына сұқ саусақ басамыз. Дайымыз ба? Ашамыз. Ашамыз. Енді келесі пернеге дәл жанында тұр. Дәл жаңа бас бармақпен басқандарыңызды сұқ саусақтарыңызбен басасыз. Ашамыз. Ашамыз. О, міне керемет. Тағы рет қайталаймыз. Қосқанда былай болады екен. Жылдаймыз. Тағы да ойнағанымызды қайталаймыз екінші рет. Тағы да. Болды. Яғни бірге ойнаймыз. Кәнекей. Кеттік, ары қарай жалғастырайық. Төртінші саусақ қойып аламыз. Мында. Аха. Бірінші саусақты қойыңыз. Бағанаға ойнағанымызды қайталаймыз. Бағанаға ойнағанымызды қайталаймыз. Бірге ойнаймыз. Кеттік, бірге ойнап көрек. Үшеміз бірге. Бір, екі, үш. Самалбек, сіз қайталап көріңізші, Кәнекей. Кәнекей. Тағы да қайталап көріңіз, Кәнекей. Қазір. Өте дұрыс, абылай, Кәнекей. Тағы да қайталайсың. Керемет, ары қарай қадам басып көрейік. Енді қайтадан қоясыздар орнына. Дәл сол қойған орнымызға жылжымаймыз. Енді сол қағысты қайталаймыз. Ең соңғы қағысқа бірінші саусақты жылжытамыз. Яғни бірінші саусақ. Ашып қалған қағыстың орнына сұқ саусағымызды бас бармақтың басына отырып жылжыта саламыз. Түсінікті ғой. Кеттік, Кәнекей, көрейік. Кәнекей. Дұрыс. Кәне абылай. Кәнекей абылай. Сұқ саусағымызды жылжытамыз. Дұрыс, өте дұрыс. О. Самалбек қалай тартады екен көрейік. Төртінші. Енді үшінші саусақты төртінші саусақтың үстіне қоямыз. Асықпай қойып алыңыздар. Абылай, былай қоямыз. Төртінші саусақтың үстіне үшінші саусақты қоямыз. Кірейін. Ой, дұрыс, дұрыс. Әлбетте кірейін. Кәне абылай. Бесінші саусақ пен төртінші саусақ. Ашып қаласыз. Тек өзің ғана үшінші саусақ. О, міне керемет. Кәне. Дұрыс. Тағы бір қайталай. Қалай болады екен? Енді қайтадан орындарыңызға келесіздер. Абылай. Енді сол қағысты қайтадан қайталаймыз. Соңғы қағысқа үшінші саусақты қайтадан қоямыз. Кәнекей, абылай. Енді бірінші саусақты тошкіге қоя саламыз. Бас бармақ тұрған жерге сұқ саусағымызды. Бас бармақ жерге. Бізде абылай, Кәнекей. Кәнекей. Аха. Ашып қаламыз соңғы қағысқа. Кәнекей. Дұрыс. Енді үшігеден бір қайталап көрсек қалай болады екен? Жөн болар. Ендеше үшеуіңіз бірге әділбек мырзамен бірге қайталап көріңіздер. Үйренген білгендеріңізді басынан бастап өте беріңіздер. Бір, басынан бастап бас бармағымыз қойып аламыз. Үш. Асықпаймыз.
қайталаймыз. Үшінші рет. Енді бірінші саусағымыз басамыз. Екінші саусақ соңғы. Бесінші саусақ. Тағы бір рет. Үшінші рет тағы қайталаймыз. Үшінші рет тағы. Ашып қаламыз. Бірінші саусақ. Сұқ саусағымызды қоямыз. Сұқ саусақ. Ашамыз. Жылжимыз. Екінші саусағымыз. Қайталаймыз осыны. Тағы да. Қайтадан. Жылжимыз. Абылай, тұра тұрыз. Қане, Абылай, сіз ойнап жүріңіз. Жоқ, мұнда жерден бас. Қане кейіңіз? Үшін саусағымыз. Үшін саусақ. О. О. Ашып қаласың ғой? Арай. Қане кей? Үшін саусақ. Бір саусақ. Міне керемет. Өте тамаша. Енді арай. Үйрете түсіге. Қалай былай үйреткен сайын жеңіл болып жатыр ма әлде күрделене түсіп жатыр ма? Жеңіл деп те айта алмаймын, қиын деп те айта алмаймын. Орташа тең. Орташа. Ендеше балбырауын күйін ары қарай қызықтыра отырайық. Келесі бөлімге өтсек. Біз жаңағы негізгі буынды өстік қой. Негізгі буын. Ол дегеніңіз лига. Негізгі тақырып әңгіме сөйлем. Ол дегеніңіз мына басбармақты басып отырасыз, төртінші саусақты қоясыздар. Екінші точка, төртінші саусақ. Енді бір, екі, үш, төрт, бес. Алма кезек қара қағыз. Алма кезек төмен жоғары бес қағыз. Әне кейін сіз қайтыңыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Енді кей, бірінші саусақты қоямыз. Енді былай қоламыз. Жоғары. Жоғары. Аламызды лига деп аталады. Екінші саусақты қойып қоламыз. Әне кейіңіздер. Абылай кәні. О. Енді төбен жоғары. Міне кейін сон. Бір, екі, үш, төрт, бес, жеті, сегіз. Қане кейіңіздер? Бір, екі, үш, төрт, бес. Төмен жоғары төртінші саусақ. Қане кейін Абылай? Бір, екі, үш, төрт. Дұрыс, ашамыз енді. Төмен жоғары. Енді үшінші точкеге басып бармақ. Жоғары ашамыз. Бірінші. Абылай. Төмен жоғары ашамыз. Дұрыс. Қайтадан орнымызға келеміз. Қайталаймыз жаңағыны. Бірден. Болды. Енді осыны қайталайық. Бес қағыстан бастап. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Қайтадан. Бір, екі, үш, төрт. Ашамыз. Дұрыс, өте тамаша. Төртінші ақ точкеге мына басбармақты қоямыз. Нүктеге. Енді астына төртінші саусақта. Төртінші саусақ дайын тұрсын. Енді былай. О, қанекей. Енді. Бірге. Тағы да. Енді басбармақ дәл жанына жылыстамыз. Кішкене ғана көтереміз. Кішкене бір перне. Кішкене ғана басбармамыз көтереміз. Абылай, бір перне жоғары көтерілеміз. Яғни көтердік, соның қарама қарсысына жаңағы 9-шы, 10-шы бас бармағымызға нүктемізге 3-ші саусағымызды қоямыз. О, міне керемет. Дұрыс. Қане Абылай. Керемет. Енді біздің 3-ші нүктемізге бас бармағымызды қоямыз. Бас бармағымызды 3-ші нүктеге қоямыз. Дұрыс. Астына. Шешінікті астына. Астынға.
Төртінші осақ. Төртінші осағымыз қаймыз. Абылай. Енді өшіден қайталаймыз. Керемет, керемет. Енді арғарай? Тағы да сол қайталанады. Дәл соны көтереміз. Абылай. Дәл сол екінші нүктеге. Екінші нүктеге басқа барма. Аха. О, керемет, керемет. Қайталаймыз. Дұрыс. Тағы да бір мәрте көрейік, е? Төрт, екі, бір. Кәне? Кәне, Абылай. Енді бірден үйреніп кету мүмкін емес. Жаңағы Әділбек мырза айтқандай, бұл шоқтығы биік ауыр күйлердің бірі, өте шеберлікті қажет етеді. Сіздер қайта жүрек жұтқан екенсіздер, осы күйді үйренем деп бел байлап келген екенсіздер. Енді осы қадамдарыңыздан жаңылмаңыздар. Міне бас аяғы 20-25 минуттың арасында біз Балбырауын күйінің толық нұсқасын үйреніп шықтық, иә? Жалпы біздің бүгінгі үміткерлерімізге, яғни үйренушілерге үйрету қиын болды ма Балбырауынды? Қиын жағы да бар, оңай жағы да бар. Ортадағы бала кішкене музыкадан сауаты бар бала, тез сыңдыр бола деген. Сондықтан адамның ең басты өзінің ішкі жан дүниесі табиғатына байланысты домбыраға сұранып тұрса, ол үйренеді. Яғни бұл күйімізді өз нақышына келтіріп орындау үшін бізге күнделікті дайындық керек, е? Әрине. Сол дайындықтың арқасында бұдан да керемет ойнауға болады ғой. Әрине. Ендеше бүгінгі біздің үйренушілерімізге үлгі болсын. Біз екеуміз екі дауыста осыны орындап берсек. Көрермен қауым, өздеріңіз бақылағандай, көргендей, Балбырауын күйін бүгінгі біздің бағдарламамызда тартып үйреніп өттік. Үйренім деушілерге біздің телеарнамыздың сайтынан қайталап көріп үйрене аласыздар. Келесі кездескенше амандықта, саулықта болайық ағайын. Шап! Пах, шаркен!